біздің қандай сүт ішіп жүргенімізді бір құдай біледі. Оксалия, я думаю, что ты все слишком драматизируешь. Массовых случаев отравления от молока в Казахстане я не припомню. Бірақ сүт өндірушілер бізді алдап жүр ғой. Армысыздар, тікелей эфирде 7 News. Студияда Сергей Гергин. И Оксалия Альжан. Здравствуйте, мои корреспонденты 7 News. Расскажем о самых заметных событиях пятницы 13 марта. Мемлекеттік қызметкердің этикасы туралы айтылып та, жазылып та жүр. Бірақ өңірлердегі кейбір әкімдер үшін бұл нұсқаулардың еш салмағы жоқ секілді. Мәселен, Батыс Қазақстан облысындағы бір ауылдық округтің әкімі ауыл тұрғынын лайықты қабылдамаған үшін орнынан айырылып қалуы мүмкін. Хакима сельского округа обвинили в пьянстве и нецензурной брани. О выходках местного главы стало известно после заявления в полицию. Все подробности во второй части выпуска. Жақсы, ал әзірге өзге де жаңалықтарға қысқаша тоқталып өтсек. Оңтүстіктегі Шалғай ауылдардың бірінде перзентхананың жоқтығынан жүкті әйелдер жолда босанып қап жатыр. Содан кейін сырасын машинаға күйеуін тықыл жіберді. Босан. Машинаның ішіне босанып қалды. Қарқаралының бұрынғы әкімінің ұлы қылмыскер атанды. Бүгін Нариман Батырбеков пен оның сыбайласына үкім шықты. Атырау облысындағы Томарлы ауылының тұрғындары азап тұрмыс кешудеміз дейді. Шыдамы таусылған елді мекендегілер бүгін әкімдікке барды. Одан не шыққан туралы сәлден соң. Алдағы президент сайлауына байланысты ауыл және патриоттар партиясы өз съездерін өткізді. Додаға кім қатыспақ? Абай болыңыздар. Ресейден келіп жатқан құс етінен сальмонелла таяқшалары табылды. Оңтүстік Қазақстан облысының жылға ауылындағы аяғы ауыр келіншектердің күні қараң боп тұр. Ондағы жүкті әйелдер өз басын қауіп кетігіп, жолда босанып қалып жатыр. Өйткені ауылдағы жалғыз перзентхананы жауып тастаған. Перзент сүйу үшін тағдырын тәуекелге байлаған келіншектердің назын тілшіміз Мақсат Жақсыбайұлы айтып береді. Осыдан бір ай бұрын Фарида Сарыбаева сан соғып қала жаздады. Айы күні жеткен келіншекті толғағы қысқан. Ақырында жол үстінде күйеуі мен оның досы көлікті босандырып алыпты. Ал кіндігін көліктің жүк салғышындағы зарарсыздандырылмаған пышақпен кесе салған. Айдалада сол ана машинадан сол ішім қат, сол машинаның ішіне алған кезде сол далбасылап сыртқа түсіп кеттім сол машинадан. Түскен кезде суым жарылып кетті. Содан кейін сырасын машинаға күйеуім тықыл жіберді. Босан, машинаның ішіне босанып қалдым. Осы оқиғадан соң ол сәбиіне суық тигізіп алыпты. Өзінің де жаны қиналып біраз қан жоғалтқан. Енді ғана білегін бесікке қойып баласына көңіл бөлуге мүмкіндік алыпты. Жылғалық келіншектердің басын бұлай қауіп кетігуіне басты себеп ауылдағы перзентхана жұмысын тоқтатқан. Жылғаның жырына айналған перзентхана осы. Кезінде дүние есігін жаңадан ашқан талай шарананың шырылдаған даусы естіліп жататын. Мұнда жергілікті жұрттың айтуынша күніне кемінде бес нәрестенің кіндігі кесілген деседі. Бірақ қазір соңғы үш жылдан бері есігі тарс жабылып құлып салынған. Жергілікті тұрғындардың да бар уайымы осы болып отыр. Аяғы ауыр келіншектер тек аудан орталығына барып босануы керек. Сол үшін айналма жолмен 60 шақырымды артта қалдыруына тура келеді. Алайда ойлы қырлы жермен жүріп өтудің өзі қиямет. Ал 10 мыңға жуық халқы бар жылғаның перзентханасы 2011 жылы жабылып қалған. Сонан бері жолда босанып қалудың 4 жағдайы тіркеліпті. Үшеу шетінеген жоқ, біреу шетінеді деп естік. Қаған екі бала аман есен, бірақ бәрібір де жағдай керек. Ең құрғанда енді барлық халық осы жерде босанбаса да, алғашқы жәрдем жаңа түнделетіп келетіні бар, алыс жерлерден, Шенгелдіден, Қой ауылдан келетіндер бар. Соларға ең құрғанда алғашқы көмекті көрсетсе де әйтеуір балалардың жағдайы бола ма деген екен. Мамандардың айтуынша, ескі перзентханада ешқандай ана мен бала өлімі болмаған. Оның үстіне елді мекенде туу көрсеткіші жоғарылап келеді. Былтыр бұл ауылда 266 бала туылса, биылғы 2,5 айда 56 сәби дүние есігін ашыпты. Денсаулығында ақауы бар әйелдердің барлығы да екінші, яки болмаса үшінші деңгейлерде босану керек болатын. Ал бес төсекке бола балдарға арналған неонатолық балалар педиатры болмайды. Сондықтан орталықтандырып барлығы да Қазақстан бойынша жабылып,
жаңағы тиісті қамқордың барлығы сол екінші деңгейден басталып соларға жасалынатын. Қалай десекте жылғалық келіншектердің көретін азабы әзірге азаймайтын секілді. Ал келіндерінің болашағына алаңдаған кей аналар ескілікке салынып, өз үйлерінде босандырып алатын болыпты. Мен Сарыағашқа барып туғызбаймын келімді біріншіден. Анық Құдай беріне алатын болса, өшеден ақыршырқын апарып, үйге апарып туғызам. Мен Сарыағашқа радым апармаймын. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтинов, СВ-Ньюс, оңтүстік Қазақстан облысынан. Ал облыстық денсаулық сақтау басқармасындағылар бұндай қиындықтың барын білет, бірақ министрліктің үкімін ешкім бұза алмайды дейді олар. Дегенмен бәрі бақылауда деп сендіруде. 103 әйелді, особенно вот эти нелері с фактором риска. Жылға ауылында қазір 103 жүкті әйел тіркелген, оның ішінде тәуекел факторы жоғары, яғни денсаулығы қауіпті 20-25 шақты келіншек бар, олардың барлығы менің өзімнің жеке қадағалауымда. Дәл осы ауыл әкімшілігіндегілер мемлекеттік рәміздерге қалай болса солай қарайтын болып шықты. Сарыағаш ауданына қарайтын жылға ауылдық округының әкімдігінде орнатылған көкту сұрғылт кейіпке еніп кеткен. Мына кадрлардан қастерлі байрақтың көптен бері жаңартылмағаны көрініп тұр. Ауа райынан рәміз күнге әбден қақталып түсін жоғалтқан. Ең сұрақысы бұндай өңі қашқан байрақ тек әкімдікте ғана емес, ауылдағы өрт сөндіру бөлімінде де ілулі тұр. Ал оларды қалыпқа келтіру тиіс ауылдық әкімдіктегілер бар кінәні аудан басшыларына бұрып, солардың қаражатты кешіктірумен байланыстырып отыр. Шенеуніктердің сөзіне сенсек, төлі нышандар соңғы рет былтыр жаңартылған. Қаражатты бұны жыл басталғалы, енді қаражаттар бөлініп жатыр, оның үстіне қазір кішкене бюджетке өзгерістер енгізіліп жатыр, сондықтан біз біраз қаражатымызды жаратылмай отырмыз. Енді уақытылы болғанда мен айтып жатырмын ғой, уақытылы ауыстырылып тұрады. Жоқ, уақытылы. Осы. Қарағанды облысындағы Қарқаралы қаласының бұрынғы әкімі Нұрлан Батырбековтің ұлы кісі өлтірмек болды деп айыпталып отыр. Бүгін мамандандырылған ауданаралық сотта экс-әкімнің ұлы Нариман Батырбеков пен оның сыбайласына үкім жарияланды. Қылмыскерлер адам өлтірмек болғанымен қоймай, оның жеке мүлкінің көзін құртқан көрінеді. Толығырақ Қарағандыдан байланысқа шыққалы отырған тілшіміз Дәуренбек Бақдәулетұлы айтып береді. Қайырлы кеш, Ақсәуле. Бұған дейінгі сот отырысында қадағалаушы орган өкілдері 23 жасар Батырбеков пен оның сыбайласы 33 жасар Ошағановты 11 жылға бас бостандығынан айыруды сұраған болатын. Алайда кейін бірнеше кейінге шегілген соттың соңғы нүктесін бүгін Қайрат Қасымов қойды. Батырбеков Нариман Нұрланұлы Ордашев Қайрат Хабидинович. Батырбеков Нариман Нұрланұлы және Ордашев Қайрат Ғабиденұлын Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 24-ші бабының 3-ші бөлімі және 96-ші бабының 2-ші бөлімінің Ж тармағына сай әрқайсысы 10 жылдан қатаң тәртіптегі түзету колониясына жіберілсін. Естеріңізде болса, бұл оқиға өткен жылдың 29-ші қазанында болған еді. Қос күдікті жанармай бекетінің маңында жерлесін тепкінің астына алған. Тергеу материалдарында олардың зардап шегушіні есінен таныған шығырып, сосын оны өз көлігінің жүк салғышына тиеп, қала сыртындағы тоғай маңында өртеп жібергені көрсетілген еді. Алайда осы сәтте қашып үлгерген зардап шегуші түрлі дене жарақатымен ауруханаға түсіп аман қалды. Біреудің мүлкін жою фактісі бойынша қос тарап келісімге келген. Осыны судья ескерсе де, екі бірдей айыпталушы жазасын қатаң режимдегі колонияда өтемек. Ақсәуле? Рахмет, Дәуренбек. Атырауға жақын орналасқан Томарлы кентінің тұрғындары ауылдағы жол мен су мәселесін қайта көтеріп отыр. Ауылдықтарды сәл жаңбыр жауса мида езілетін көшелер мен басқа жерден тасылып шілетін ауыз су мәселесі әбден діңкелеткен. Шыдамы таусылған томарлықтар бүгін ауыл әкімдігіне бар. Одан не шыққанын тілшіміз әңгімелеп береді. Томарлы ауылының тұрғындары әкімдеріне өкпелі, себебі қалаға жақын орналассақ та өркениеттің дәмін тата алмай отырмыз дейді. Жол азабын тартып отырғандары аздай, ауылда ауыз су мәселесі де мүлдем шешілмеген. Жаңбыр жауса мына езіліп кетеді. Жаңбыр. Балшық дейтін аяғында мына бәтеңке қалады. Жаңа аяқ кетесің. Бәтеңке мына саз жібермейді аяқ киімді. Тек әлгі резеңкетікпен жүресің. Резеңкетік енді ауру жабыстырады. Ақша қайда кетіп жатыр? Бізге неге мына жолдың мына томарлы мына 16-шы неде су да жоқ. Баклашкамен су тасиды деген не сұмдық бұл. Баклашкамен су тасиды. Басқа геологтар басқа үйлерден бар су алып келеді. Ауыз су мәселесін қалай шешу керектігін әкім жоғарыдағы басшылардың иығына артып отыр. Себебі бюджеттен қаржы аударылмаған көрінеді. Бірақ су мен жолға қатысты сметалық құжат дайындалып қойыпты. Томарлы 2-нің жалпы
8-8 километрінің 16 көше, соның бір көшесіне проектілік сметалық құжаттары дайын тұр. Қаражат мәселесі шешілсе, бейл бір көшесіне салынады. 9 мыңға жуық тұрғының жанына батып отырған тағы бір мәселе. Соңғы 5 жылдан бері мұнда әкім тұрақтамайтын болыпты. Бірі келіп, бірі кетіп жатыр дейді. Салдарынан қордаланған әлеуметтік мәселелер шешімін табар емес. Индира Жылқайдарова, Олжас Әбдеш, Ғани Сағындықов, 7 News, Атырау облысынан. Қасқыр шапқан азамат құтырудан көз жұмды. Осыдан 2 ай бұрын көкбөрі адамға шабуыл жасап, оны жұбайы құтқарып қалғанын хабарлаған едік. Алайда ауруханаға жеткізілген ауыл тұрғыны ақыры сауықпапты. Науқас қасқыр тісінен жұққан инфекцияға қарсы тұра алмаған деп жазады UK News KZ порталы. Алғашында Аягөз аудандық ауруханасына жеткізілген ол жағдайы нашарлағандықтан облыс орталығына жеткізілген. Бірақ дәрігерлер қанша тырысқанмен оның өмірін сақтай алмапты. Шағын жарнамадан кейін қайта жүздесеміз. Қызықты жаңалықтар легі толастаған жоқ. 7-ші арна журналистерінің эксперименті. Дүкеннен халал таңбалы 2 шыжық алдық. Ниетіміз оның құрамында артық қоспалардың бар не жоқ екендігіне көз жеткізу. Тәжірибеден не шыққаны жөнінде сәлден соң. Қазақстандық сүт өндірушілер тұтынушыларды алдап отыр. Ішіп жүрген сүтіміздің сапасы қандай? Ауыл шаруашылығы министрі отандық кәсіпкерлерді сынға алды. Инновация қымыз бен іркіт пісіруге де жетті. Талдықорғандық өнертапқыш құнарлы сусын жасайтындарға таптырмас көмек құралын жасаған. Тікелей эфирде 7 News, студияда Ақсәуле Әлжан. Соңғы күндердің басты тақырбына ораламыз. Лингвистикалық комиссияның оң бағасын алған 52 жастағы Қанат Төрегелдеев енді қолдаушы жинауға кіріседі. Сайлау комиссиясы оған қол қою парақтарын берді. Осылайша еш жерде жұмыс істемейтін ол енді кандидат ретінде тіркелу үшін кемінде 93 мың дауыс жинауы тиіс. Айта кетейік, президенттік сайлауға түскісі келетіндердің саны бүгінде 22 адамға жеткен, алайда олардың 6-уы емтихан тапсыра алмады. Ауыл партиясы алдағы президент сайлауына өз кандидаттарын ұсынбайтын болды. Есесіне қазіргі президент Нұрсұлтан Назарбаевтың кандидаттығын қолдайтындарын жеткізді. Бұл туралы партияның 9-шы съезінде қоғамдық ұйымның төрағасы Ғани Қалиев мәлімдеді. Оның айтуынша, қазіргі саяси жағдайлар мен еліміздің ішкі және сыртқы тұрақтылығын сақтап қалу үшін Назарбаевтан асқан кандидат жоқ. Біздің партиямыздың құрылғанына 15 жыл болды. Өзге партиялардан кем емеспіз. Бізде де президенттікке ұсынуға лайықты тұлғалар бар. Алайда қазіргі жағдайларды ескеріп, сыртқы және ішкі қиындықтарды жеңіп шығу үшін Нұрсұлтан Назарбаевтың кандидаттығын қолдаған жөн деп есептейміз. Патриоттар партиясы да осындай байламға келіпті. 13-ші құрылтайын өткізген олары ел президенттігіне ең лайықты кандидат Нұрсұлтан Назарбаев деп таныған. Сол себепті де кезектен тыс өткелі жатқан сайлауға өз партияларының атынан үміткер ұсынбайтын болды. Айтпақша, осы патриоттар партиясының төрағасы Ғани Қасымов өзінің дәрежесі елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтан әлдеқайда төмен екендігін ресми түрде мойындады. Тосын мәлімдемесін ол бүгін Нұр Отан партиясының сайлау алды штабының жиынында жасады. Ғани Қасымов 2 мәрте додаға түсіп, жеңіліп, өзінің президенттікке өте алмайтынына көзі жеткендігін айтты. Сондықтан да осы жолы кандидатурасын ұсынбапты. Есесіне Ғани Қасымов бүгін өзге партиялардың төрағаларына қатты шүйлікті. Я дважды баллотировался в партии «Патриот», дважды проиграл. Сил, утес, могущество лидера я осознал в противодействии с ним. А другие партии почему себя не испытают? А для чего они вообще существуют? С полным знанием дела и учитывая личный опыт, могу заявить, что сильнее, чем Нурсултан Назарбаев, вождь нашего народа, вождь нашей нации, вождь нашего века. Потому что другие вообще пикнуть не могут и не имеют вообще морального права. Ал Нұр Отан партиясының сайлау алды штабын осы уақытқа дейін Қазақстан президентінің кеңесшісі болып, жуырда қызметінен босаған Мұхтар Құл-Мұхаммед басқаратын болды. Қазақстандық кәсіподақтар Нұрсұлтан Назарбаевтың мерзімінен тыс сайлауға қатысу жөніндегі шешіміне қолдау білдіріп отыр. Бұған дейін президенттен үміткер болғысы келген кәсіподақтар федерациясының төрағасы Әбілғазы Құсайыновтың кандидаттығын қарастырмайтындықтарын да мәлімдеді. Белсенділер осынау шақта ел басқаруға Нұрсұлтан Назарбаев қана лайық деп санайды. Бізді
біздің арна журналистері Астанада еркін сатылып жатқан халал таңбасы бар шұжықты арнайы зертханаға беріп, өнімнен шошқаның ДНК-сын анықтады. Бұнда жағдайлардың бұрыннан да болып жүргенін еске сала кетейін. Бұған дейін жүргізілген кейбір зерттеулерде шұжық өнімдерінде харам қоспалардың бар екендігін көрсеткен. Журналистік тәжірибенің қорытындысы туралы толығырақ келесі материалда. Халал таңбал тауар алғаш рет Малайзияда осыдан 40 жыл бұрын пайда болды. Қазір бұл стандарт әлемнің 180 елінде бар. Қазақстанға келгеніне 10 жылдың жүзі, бірақ әлі күнге оған қатысты күмәнді жайттар айтылуда. Тексерістер болды. Сол тексерістің нәтижесінде шындығын айту керек, бірнеше халал өнім өндіретін мекемелердің өндіріп атқан өнімдер халалға сәйкес болмады. Әдетте даулы іске араласа бермейтін діни басқарма бұл жолы шыдамады. Әрине, нақты қай мекеменің өнімі таза болмай шыққанын айтпайды. Бірақ факт бар. Отандық халал индустриясының бас қасында жүрген Марат Сәрсенбаев болса, бұл айтылғандар негізсіз деп санайды. Жоқ, ондай компаниялар болған жоқ, ол жайсыз ғой ол. Негізінен ол үйтті-бүйтті деген компаниялардың бәрін тексердік біз. Бәрін қарадық, шошқа қосып жерген, анау болған, мынау болған, мен күмәнданам, мен сомневаться етемін деген. Ол мәселе. Расында да біз бәріміз бір-бірімізге күмәндануымыз мүмкін. Ол жа не айтшымыз, не говорит. Бұл жерде главный мәселе. Сіз халал сертификаты бар. Дүкеннен халал таңбалы екі шыжық алдық. Ниетіміз оның құрамында артық қоспалардың бар не жоқ екендігіне көз жеткізу. Сол үшін Астанадағы ұлттық сараптау орталығына арнайы келдік. Республикалық ұлттық сараптау және сертификаттау орталығының зертханасы күмән болмас үшін тексерісті осында жүргізуді жөн санадық. Сынақ жұмыстары 9 деңгейден өтті. 4 сағаттан соң нәтижесі де дайын. Екі шұжықтан да шошқаның ДНК-сы анықталды. Осы екі шұжықты да халал деп айта алмаймыз. Бірақ шұжықтарда халал таңбасы болды. Өз ісіне жауапсыз қарайтын мекемелер зиянын тигіземе деп шошиды ма? Әйтеуір еліміздегі үш кәсіпорын енді халал атауымен емес, мүфтият ұсынған адалатты маркамен тауар шығаруға ниеттеніп отыр. Ал Қазақстанда халал сертификатын алған 600-ге тарта кәсіпорын бар. Ердәулет Байдулаев, Артем Зловин, 7 News. Бұл тақырып, осы тақырыпқа қатысты жүргізілген журналистік зерттеудің бір бөлігі ғана. Материалдың толық нұсқасын жексенбі күні сағат 20:00-де нысана қорытынды бағдарламасынан көре аласыздар. Арна тілшілері харам деп анықталған шұжықтың атын атап, түрін түстеп беретін болады. Ресейден келіп жатқан құс етінен сальмонелла таяқшалары анықталды. Бұны тауық терісінің астына сұйықтық құйылатын дәлелдеу үшін сараптама жасаған құс өндірушілер одағы анықтаған. Нәтижесінде екі үлгіде расталды. Ал кешегі хабарымызда Қазақстан құс өсірушілер одағының байбаламын жеткізген едік. Онда кәсіпкерлер Ресей кедендік шектеу қоюға келіспесе жағдайымыз қиындап барады деген еді. Ограничение саны өзінде сол 70%-ды біз сат өзіміздікі рынққа кіргенше кем дегенде бір жарты жыл керек. Соның үшін біз әлі настаивать етіп отырмыз. Енді кейбір нелер Насыпалатымен бірге ана күні Сағынтаевты да оны айттық. Мынау мәселелерін де айттық, инжектированиені бәрін айттық. Енді осы жақын арада бір не нәтиже шығаратын шығар деп ойлаймыз правительство. Мамандар санын оңтайландыру мен қаржылық қысқартулардың ауыл шаруашылығына еш әсері болмайды. Керісінше, үнемделген қаржының 10 миллиард теңгеден астамы ауыл кәсіпкерлеріне субсидия ретінде ұсынылмақ. Бұл туралы мәжілістің аграрлық мәселелер жөніндегі комитетінің депутаттары мәлімдеді. Ауылдың көңіл күйі жақсы болса, қаланың да көңіл күйі жақсы. Сондықтан осының бәрін ескере келе, өзім ойлаймын, елбасының стратегиялық жоспарын іске асыру жөнінде үкімет бір шешімдер қабылдауы керек деймін. Сол шешімдердің ішінде ауыл тұрмысына қажет, мысалы үшін ауылдың тұрғындары да әрбір үйлерінде ыстық суы болу керек. Ауыл тұрғындарына да мына тұрмыстық қызмет көрсететін мекеме ашылу керек. Ауыл тұрғындары да өздері орталық қазандықтан жылу алулары керек. Сондай ақ мұнай құнының құлдырауы әлемдік нарықтағы бидайдың да бағасына әсер етуде, деді депутаттар. Мәселен, бір жыл бұрын оның тоннасы 340-350 доллар болса, биыл ол 250 долларға түсіп қалған. Алайда Қазақстанға бұл кері құбылыстың залалы тимейді деп сендіруде олар. Қазақстанда миллиондаған абонент мобильді құлдық қамытынан құтылатын күнді тағатсыздана күтуде. Жақын арада парламент байланыс туралы заң жобасына түзетулер енгізбек.
Оған сай, енді елімізде нөмірді өзгертпек, яғни сол нөмірмен басқа ұялы операторға ауысуға жол ашылады. Қызметтің бұл түрі тегін болады. Мамандар оның іске қосылуы операторлар арасында бәсекелестікті арттырып, мобильді байланыс бағасын төмендетуге септігін тигізет деп санайды. Жаңа механизмді енгізушілердің айтуынша, басқа операторға өту үшін оның кеңсесіне барып, абоненттің аты жөні толтырылған өтініш жазу керек. Бұл үшін қолыңызда жеке куәлігіңіз болса жетіп жатыр. Компания қызметкері нөмірдің соңғы 2 айда ауыстырылмағанын тексеріп, абонентті 4 сағаттың ішінде басқасына көшіруге міндетті. Ал қызметтің бұл түрі өзге елдерде қалай жүзеге асуда? Мәселен, Литвада мобильді құлдық осыдан 9 жыл бұрын жойылған екен. Вильнюске арнайы барып келген әріптесім Зайнұр Байжігіт Литвадағы бұл құбылыстың барлық салдарымен танысып қайтты. Евроодақ елдер ішінде мобильді байланыс ең арзан ел бұл Литва. Мұнда нөмірді өзгертпей басқа операторға ауысу қызметі 2006 жылы қолданысқа енді. Mobile Number Portability, қысқаша MNP механизмі пайдаланыла бастағаннан кейін бір нөмірге байланып қалған адамдар тиімді ұсынысы бар операторға еркін ауысып қана қоймай, байланыс құны 4 есе арзандаған. Бүгінде Балтық елінде қолдағы телефонмен тілдесу парқы айына 3,5 евроны құрайды. Бұл біздің ақшаға аударғанда небары 700 теңге. Литва халқының саны 3 миллион адамы. Оның тек 1 миллион 153 мыңы мобильдік операторларын ауыстырған. Бірақ сарапшылардың айтуынша МНП қызметін адамдар тек 1,5-2 жылдан кейін ғана қолдана бастаған. Жаңашылдық енгізілгеннен кейін Литвада байланыс операторлары арасында бәсекелестік артып, әр абонент үшін талас басталған. Сөйтіп нарықтағы жағдай өзгеріп, тарифтік жоспарлардың арзандауына әкелген. Қызметіске қосылғаннан кейін бір оператордан екіншісіне қоңырау шалу құны теңестірілді. Байланыс операторлары жаңа абоненттерді тартуғана емес, негізгі абоненттердің санын сақтап қалу үшін тілдесу бағасын түсірді. Бұл бастамадан корпоративтік клиенттердің де ұтқаны көп. Кәсіпкерлер ең төменгі баға белгілеген операторды таңдап, қаржысын бірнеше есе үнемдеген. Моему мобильному номеру сейчас уже 22 года, по-моему. Это уже как не номер, а часть фамилии. Жергілікті байланыс операторының айтуынша бастапқыда кейбір компаниялар бұл бастаманы құптаған жоқ. Олар техникалық жұмыстары көп деп сылтау айтқан. Алайда технология дамыған заманда ол мәселеде шешімін тапты. Сарапшылар, бұл жаңашылдық Қазақстанда енгізілсе, ұялы байланыс бағасы 2 жылда 30%-ға дейін арзандауы мүмкін деп отыр. Зайнұр Байжігіт, Эвальдес Петраускас, Нейрес Гүлбинас, 7 News, Литва. Өзгеде жаңалықтар туралы. Қымыз бен іркітті сабада қолмен пісу оңайға соқпайтыны белгілі. Қолда талаты, адам да шаршайды. Бірақ Талдықорған қаласының тұрғыны Қалымбек Құдайберген тиімді әдісті ойлап тапты. Өнертапқыштың бұл құрылғысы енді қымыз өндірушілерге үлкен көмек болмақ. Әсіресе шалғайда тұрған малшылар қауымы үшін таптырмас құрал. Электр қуатын әрі адам күшін жұмсамай ақ арықтағы судың ағысымен сабаны тоқтаусыз пісуге болады. Өнертапқыштың мұндай дүниені ойлап табуға өз басынан өткен жағдай себеп болыпты. Екіншіде қарапайым мешкенің су ағып жатыр, осы судың арқасына жасағым келді де. Сонан отырдымдағы арбаң дөңгелегін алдым, алдыңғы дөңгелегін қысқарақ енді ол кішін жеңілдеу. Сонан кейін әлгінің үшін кестім жасылап, соны екі жақтап әлгін жасап, қалақты суға қойып, судағы әлгін жүрген жібергенім ұстыл, соғы алып әлгі қашайтты да тұрды. Жалпы құрылғының құрылымы мен сызбасы бір қарағанда қарапайым секілді көрінеді. Сондықтан бұны көргендердің біразы Қалымбек Құдайбергеннің алдын орамақта болыпты. Бірақ олардың қолынан келмеген өткені жасалу техникасы үлкен дәлдікті қажет ететін көрінеді. Өнертапқыш бұл дүниесін болашақта одан әрі жетілдірмек ниетте. Осылайша бие байлап қымыз баптайтындардың жұмысын жеңілдетпек. Әзірге айтарым осы. 7 News тізгіні әріптесім Сергей Гергельдің қолына өтеді. 7-ші арнамен бірге болыңыздар. Спасибо, Аксолия. А сейчас коротко о том, что вас ждет во второй части выпуска. Переписка казахстанских чиновников попала в сеть. За защитой власти нашей страны обратились к американской Фемиде. Как обманывают нашего брата отечественные производители? Покупатель сегодня просто остается абсолютно от мошенников и прочих недобросовестных производителей просто остается незащищенным. Почему производители молока зачастую тщательно скрывают, из чего получен напиток, разбирались корреспонденты 7 News.
Что это, азарт или жажда наживы? Нарушая все правила дорожного движения, рискуя человеческими жизнями, водители общественного транспорта устраивают опасную бойгу на оживленных улицах Шымкента. Массовые протесты в Италии. На улицы крупнейших городов страны вышли студенты, не согласные с государственной программой реформирования системы народного образования. В Алматы начинается снос последнего рынка барахолки «Евразия». Как отнеслись предприниматели к решению городских властей, расскажем. В эфире 7 News. С вами Сергей Гергель. Казахстанские власти инициировали иск на хакеров через американский суд. Как сообщает сайт Bloomberg, злоумышленники взломали правительственные компьютеры и, цитирую, опубликовали конфиденциальную электронную переписку чиновников с представителями нью-йоркской юридической компании. Журналистам стало известно, что этот факт выявлен в конце января текущего года. Как отмечает зарубежное издание, похищены тысячи сообщений государственных мужей из почтового сервиса Gmail. Украденные письма якобы были опубликованы на различных веб-сайтах и социальных сетях. Официальные казахстанские органы эту информацию пока никак не комментируют. Аслжан Мамытбеков прокомментировал скандальный видеоролик из Костанайской области, где сельский труженик выливает 30 тонн молока скоту. Свое творение фермер отправил в Национальную палату предпринимателей, а в сопроводительном письме указал, что продукт даже за полцены не принимает местный молокозавод. Глава МСХ упомянул ситуацию во время сегодняшнего выступления на столичной конференции по продовольственной безопасности. Молзавод не принимал у него молоко. Ему выгодно работать на порошке, который привезли из России, и продавать это как натуральное молоко. Почему это происходит? Потому что на рынке, к сожалению, для наших потребителей идет полная, по сути, замена понятий. Молоко, которое не имеет права называться молоком, везде пишется молоком. Хотя мы знаем, что у нас почти половина молока производится из порошка. Это заявление министра сельского хозяйства тут же подхватили все средства массовой информации, чем вызвали живой интерес казахстанцев. Всех беспокоило мнение тех самых производителей, которых Аслжан Мамытбеков уличил в обмане. Наш корреспондент Дамира Смаилова выслушала предпринимателей и экспертов и выяснила некоторые подробности. Новость с громким заголовком заставила вздрогнуть, пожалуй, всех казахстанцев. Не каждый день министр сельского хозяйства делает такие заявления. Директор одного из самых старых молочных заводов страны Иван Саур рассказывает, его продукция исключительно натуральная. И добавляет, сейчас эта отрасль испытывает большие трудности. Покупатель сегодня просто остается абсолютно от мошенников и прочих недобросовестных производителей просто остается незащищенным. Потому что если он будет верить тому, что он читает на упаковке, значит, он будет обманут. Мы нигде не найдем, чтобы было на упаковке написано, что молоко восстановленное. По словам Сауэра, после девальвации рубля рынок заполонили товары из Беларуси и России. В Молочном союзе с ним отчасти согласны, но в свою очередь добавляют, закупочная цена отечественной продукции настолько высока, что восстановленный продукт никак не может быть дешевле натурального. Дешевле априори работать на сухом молоке невозможно, потому что сухое молоко производится из того же обыкновенного коровьего молока. Оно проходит обработку, то есть там как минимум 30% добавленной стоимости уже есть. Дешевле оно, чем мокрое, так называемое, молоко, быть не может. Покупатели же все как один сошлись во мнении, что натуральное молоко гораздо полезнее. Вот только найти его очень сложно. Они никогда в жизни не напишут, что молоко восстановленное. Ведь после этого их продукцию никто не будет покупать. Конечно, отличается. Ну как же не отличается? Или молоко живое, или молоко из порошка. Поэтому вы предпочитаете натуральное? Я предпочитаю натуральное, но натурального, как правило, это редко можно купить. Именно из-за этого сейчас стоит вопрос об ужесточении контроля над молочной отраслью, которая находится на очень низком уровне. То есть практически никто не контролирует ни сам процесс производства продукта, ни надписи на упаковке. Дамира Смаилова, Жанна Алпызбаева, Алмаз Нурдос, 7 News, Алматы, Астана.
Почему производители молока скрывают, что напиток восстановлен из порошка и насколько вреден такой продукт для человека? Прокомментировать ситуацию мы попросили президента Казахстанской академии питания Турегильды Шарманова. Сейчас он находится на прямой связи с нашей студией. Добрый вечер, Турегильды Шарманович. И сразу такой вопрос. Насколько вреден молочный продукт, изготовленный из порошка? Здравствуйте. Молоко. Обычно, например, изготовленное из натурального коровьего молока, превращенного в сухое, никакого вреда не представляет. Оно с сохранением всех полезных свойств – белка, жира, углеводов, всех витаминов и микроэлементов. Поэтому-то как раз сухое молоко является как бы исключительно полезным, только в вкусовом отношении, может быть, уступает, поскольку восстанавливается, добавляется вода, и поэтому-то как раз некоторые отличия, но никакого вреда нет. А почему, по вашему мнению, отечественный производитель молока не указывает на упаковке, что оно восстановленное? Молоко восстановленное не указывается отечественными производителями лишь в тех случаях, что возможность, например, молоко, превращенное в сухое, иногда как-то, в общем, вызывает аллергическую реакцию. Если это знает, может быть, психологически действует. Во-вторых, молоко уже восстановленное, иногда бывает, заменяется натуральные жиры на растительные, чтобы каким-то образом не испугнуть потребителей. Эти моменты скрываются, но это не совсем хорошо. Надо обязательно в порядке отечественных производителей предупреждение, чтобы они обязательно в порядке указывали, чтобы это осущенное или это восстановленное молоко. Спасибо вам большое за комментарии. Из-за непогоды, которая сегодня установилась сразу в нескольких регионах страны, на казахстанских трассах оказались заблокированными десятки водителей. Близ семей тяжелые фуры выкинуло с дороги по причине гололеда. Это любительское видео в редакцию 7 News прислали прибывшие на место сотрудники дорожной полиции. Дальнобойщики говорят, что помощи пришлось ждать несколько часов. К счастью, обошлось без пострадавших. Дорога, гололед, переметы, ветер, видимость плохая. Ехал в трассу на поклёв. Ребятам спасибо большое. Похожая картина творится и на севере Казахстана. В 100 километрах от столицы на трассе Астана-Павлодар возле Ерейментау также застряли почти 50 фур. По словам водителей, дорога закрыта и ехать дальше нет возможности из-за гололеда. В их случае обращения в МЧС и дорожную полицию результатов не принесли. Люди опасаются, что проведут в машинах не одни сутки. Показательное увольнение водителей общественного транспорта устроили шымкентские власти. В Ютубе на днях появились сразу два похожих видеоролика, на которых пассажирские автобусы не могут поделить дорогу и устраивают настоящую байгу. Как видно, нарушителей не смущает ни двойная сплошная линия, ни даже то, что в соревновательном угаре они полностью перекрыли перекресток. По данному факту УВД города Шымкента были приняты незамедленные реагирования. Так в отношении водителей автобусов маршрутных, номера 27, 35, 30, 58 были составлены административные протоколы по статье 596, части 3 КОАП Республики Казахстан. За такие грубые нарушения действующим законодательством предусмотрено лишение прав на управление сроком до 1 года. Помимо увольнения и вероятного лишения водительских прав, в Акимате попросили горожан скидывать на дежурный телефон по WhatsApp все записи нарушений автобусников. Только так, уверены чиновники, можно навести порядок на пассажирском транспорте в Шымкенте. По итогам 2014 года мы на 17 маршрутов дали расторжение. Из него 27-й односторонним, то есть они согласились с нашим расторжением, а односторонним отказались. Насчет 35-го это в суде сейчас рассматривается. Но предварительно сейчас мы городской суд проиграли. Из 12 маршрутов мы проиграли 3, остальные все выиграли. То есть, когда мы будем подавать апелляцию, именно этот факт, который вчерашний был, мы уже обязательно порядок приложим. В прошлом году под колесами пассажирских автобусов в Шымкенте погибли 5 пешеходов. В двух случаях вина водителей была доказана. С этими маршрутами также расторгнуты контракты.
Отлично, звание. Примерно так в Павлодарской кадетской школе поощряли особо отличившихся. Звания ефрейторов и сержантов получали не только учащиеся специализированного учебного заведения, но и преподаватели, которые к военной службе не имели никакого отношения. Какие еще нарушения выявили прокуроры, знает Аида Хамзина. На погонах некоторых воспитанников остались следы отлычек. Воинским званием в специализированной школе-интернате, по данным управления образования, поощряли за хорошую учебу. Такой вот стимул к знаниям и работе. Причем свои действия руководство учреждения прописали в уставе, который прошел регистрацию в органах юстиции. Воспитанники, получая это звание, они каким-то таким образом были отмечены, их усердие, так сказать, вот в подготовке общеобразовательной, военной подготовки. Вот, а педагоги тоже таким, звание для педагогов, специальное звание, еще раз подчеркиваю, они как бы давали возможность тоже подчеркнуть причастность педагогов именно к этому направлению воспитательной деятельности в школе. Но эти самые специальные звания не убедили прокуроров. После проверки надзорного органа ефрейторы и сержанты вновь стали обычными кадетами и преподавателями, но уже с другим директором. Преподаватели этого учебного заведения, подчеркиваю, это учебное заведение, а не военизированное какое-либо, значит, заведение, подобные звания не имели права присваивать, в том числе и воспитанникам этой школы-интерната, так как это воспитанники являются по закону об образовании учащимися, а не военнослужащими и военно обязанными. Обитатели кадетской школы так бы и ходили с мнимыми званиями, если бы в прокуратуру не обратились родственники учащихся. Они пожаловались, что их дети не доедают, не доучиваются, а директор вовсе получает зарплату за неотработанные часы. Все факты, по словам сотрудников надзорного органа, подтвердились. Виновных наказали дисциплинарным взысканием, а бывший руководитель решил уволиться. Аида Хамзина, Артем Кохан, 7 News, Павлодар. За пьянство и нецензурную брань могут уволить сельского акима в Западно-Казахстанской области. На непристойное поведение Куандыка Рашкалиева пожаловались местные жители, которые при личной встрече не нашли общего языка с чиновником. Якобы в своем кабинете он находился в нетрезвом состоянии и обругал пришедшую на прием женщину. Она-то и написала заявление в полицию. На дисциплинарном совете решили, поведение главы Саралжинского округа не соответствует занимаемой должности. Сейчас рассматривается вопрос о его увольнении. Аким Саралжинского округа, он уже допускал употребление спиртных напитков на рабочем месте, нарушение трудовой дисциплины. А 5 февраля поступило заявление от жительницы этого сельского округа, сейчас фамилию не помню уже, вот в том плане, что Аким вот, Рашкалиев оскорбил ее нецензурной бранью. Сам Рашкалиев свою вину признал и пообещал, что такого больше не повторится. Хотя, как сообщается, в пьянстве на рабочем месте сельского акима уличают уже не в первый раз. В Алматы десятки торговцев барахолки покидают рынок Евразия. На днях начнется снос рядов, установленных на так называемой красной линии. Примечательно, что это уже последний участок, который демонтируют по решению суда. Сейчас продавцы спешно освобождают контейнеры от товара. Ну, конечно, мы неохота освобождать, но нам сказали, за 2 дня мы освобождаем. Там строят вроде, там уже взяли точки. Пока настроят, на склад все сдали. Недовольство предпринимателей не выражают. Многие из них уже арендовали контейнеры в недавно открывшихся рынках по соседству со старой барахолкой. Все проходит вроде бы так планомерно. Тихо и спокойно. Люди с пониманием отнеслись к тому, что происходит. Мы тоже, получается, выполняем решение исполнительных органов на основании решения суда, которое было выдано нашему администрации нашего рынка. На месте Евразии будут построены паркинг и торговый центр. Напомню, что масштабная кампания по реконструкции алматинской барахолки ускорилась после череды пожаров в 2013 и 2014 годах. Время бизнес-новостей. Экономический обзор дня представит Гульнара Жандагулова. Коллега, тебе слово. Спасибо, Сергей. Евро продолжает снижаться. В ближайшие 3 месяца он может сравняться с долларом. Что с ним будет в 2015 году, расскажут наши эксперты через пару минут. Бизнес
с новости на 7 News, и я Гульнара Жандагулова. Казахстанцам в течение года не советуют держать наличность в евро. Так считает финансист Ануар Ужбаев. По его словам, наблюдаемая динамика мировой валюты является прямым последствием разворачивания главой ЕЦБ Марио Драги европейского варианта программы количественного смягчения. Отмечу, курс евро по отношению к тенге значительно снизился. И 13 марта он составил 196,42. Приобретение центробанками суверенных облигаций стран-участниц еврозоны вызывает снижение ставок доходности по ним, что соответственно способствует оттоку инвестиционного капитала на другие рынки, вынуждая продажу евро. Вполне реалистично считаю увидеть курс евро-доллар ниже паритета 1.0 в течение этого года. Контрбалансирующий эффект со временем может появиться от увеличения европейского экспорта на фоне увеличенной конкурентоспособности. При этом, по мнению аналитика Айвара Байкенова, европейская валюта может обвалиться еще на 7-10%. ЕЦБ снижает ставки, выкупая бонды. В то же время ФРС США этот процесс завершил. И в этом году начнет повышение, пояснил эксперт. Соответственно, рост ставок поддерживает доллар, а понижение, которым занят ЕЦБ, негативно сказывается на евро. Большинство немцев выступают за выход Греции из еврозоны. Это показывают результаты опроса. В Германии все меньше понимают политику греческого премьер-министра Алексиса Ципраса, который продолжает настаивать, что ФРГ должен выплатить военные репарации. По оценкам Афин, это 108 миллиардов евро. В Берлине считают требования необоснованными. В то же время в Брюсселе, где идут переговоры о финансовой помощи ЕС Греции, выражают недовольство тем, что прогресс так и не достигнут. Я не удовлетворен развитием событий в последние недели. Не вижу, чтобы мы достаточно продвинулись. Мы постараемся подтолкнуть процесс для успешного решения проблем, которые должны решить. Я полностью исключаю неудачный исход. В то же время стало известно, что Исландия отказалась от вступления в Европейский Союз. Островное государство подало заявку в июле 2009 года, после того, как оказалось в тяжелейшем экономическом положении. К другим темам. Россия может потратить на разработку нового оружия более 4,5 миллиардов долларов. Эти деньги пойдут на научно-исследовательские и опытно-конструкторские работы. Объем гособоронзаказа в 2015 году составит 1,8 триллионов рублей. Но при этом профильное ведомство не видит необходимости в создании универсального оружия, которое могло бы работать в воде, на земле и в воздухе. И о курсе валют, установленный Нацбанком на 16 марта. Евро незначительно прибавил 38 центов, американский доллар закрепился на отметке 185.35. И российский рубль немного потерял. У меня на этом все, Сергей. Спасибо, Гульнара. Мы продолжим. Массовые акции протеста в крупных городах Италии. Тысячи студентов в Риме, Милане, Неаполе и Турине выражают свое несогласие с государственной программой реформирования системы народного образования под названием «Хорошая школа», разработанная осенью 2014 года премьер-министром Маттео Ренци. По словам демонстрантов, правительство хочет превратить учебные заведения в коммерческие предприятия. Мы здесь, чтобы каждый студент, независимо от социального класса и доходов семьи, имел возможность учиться, мог покупать книги и позволить себе внеклассные занятия. За манифестациями студентов следят представители правоохранительных органов Италии. Полиция преградила им вход в здание регионального правительства, что еще больше разозлило толпу учащихся. Стражи порядка изъяли у демонстрантов деревянные палки для транспарантов и дымовые шашки. Вулкан Туриальба в Коста-Рике вынудил власти закрыть главный международный аэропорт. Выбросы пепла из раскаленного жерла достигают 500 метров. Спасатели опасаются за жизнь жителей столицы. И это несмотря на то, что Сан-Хосе находится на расстоянии 70 километров от эпицентра события. Усугубляет ситуацию и направление ветра. Отмечу, что высокая активность вулкана наблюдается уже на протяжении полугода. Казахстанские профсоюзы поддерживают решение Нурсултана Назарбаева об участии в досрочных президентских выборах. При этом, как бы поясняя кандидатуру их руководителя Абильгазы Кусаинова, который ранее изъявил желание баллотироваться на главный пост в республике, они не рассматривают. Активисты уверены, только Нурсултан Назарбаев сможет дать стране достойное будущее.
Федерация профсоюзов Казахстана, страны, всегда выступала и будет выступать в поддержку инициатив, направленных на стабильное развитие страны. Поэтому единогласно поддерживаем решение партии Нур-Отан о выдвижении Нурсултана Абишевича Назарбаева кандидатом в президенты Казахстана. Весенний взрыв эмоций на 7 канале. С 15 марта в нашем эфире стартует второй сезон самого опасного телепроекта страны «Шоу-бум». Его создатели обещают немало интересного. Теперь вместе с непосредственными участниками передачи обезвреживать интеллектуальные бомбы будут и телезрители. Айна Шондерис побывала на съемках и за кулисами «Шоу-бум». В съемках и подготовке очередного сезона работают более полусотни человек. Осветители, операторы, художники-постановщики, режиссеры, продюсеры и их ассистенты. Уже с 15 марта в эфире 7 канала стартуют новые серии игрового телевизионного шоу «Бум». Доброго времени суток, дорогие телезрители! В эфире казахстанского телевидения, точнее 7 канала, самое опасное, самое взрывное шоу. Участникам программы предстоит ответить на 8 вопросов и разминировать 8 бомб. Проверить свои интеллектуальные способности, а заодно и выиграть главный денежный приз, решил известный блогер и пиарщик Алишер Еликпаев вместе с друзьями. Не волнуюсь вообще. Как-то я в своей жизни научился проигрывать. Поэтому, если это будет моей минутой позора, то я готов с достоинством вынести это испытание. Рассказали создатели и о новых фишках интеллектуального шоу. Теперь отвечать на вопросы и выигрывать призы смогут не только студийные гости, но и телезрители с помощью своих гаджетов. Приложение уже 14 марта выйдет из режима прототипа и станет доступно всему населению Казахстана. Ссылку на него вы видите на своем экране. Можно сканировать QR-код или скачивать приложение Boom для любого андроида. То есть вот, пожалуйста, скачивайте и играйте с 15 марта. Самых активных и эрудированных пользователей ждут суперпризы – отдых за границей и смартфоны. Тем временем главный денежный приз – шоу-бум 4 миллиона тенге – все еще ждет своих обладателей. Айна Шондерис, Шухрат Акчурин, 7 News, Алматы. Многие казахстанцы ждут принятия законопроекта об информатизации. В нем отражено право абонента на перенос своего номера к другому оператору. Сейчас этот документ находится в парламенте и ожидается, что уже летом его рассмотрят обе палаты. Эксперты отмечают, отмена мобильного рабства повлечет за собой снижение цен в разы на сотовую связь и улучшение качества услуг. Разработчики законопроекта предлагают некий свод правил. Итак, согласно документу, для процедуры необходимо обратиться в офис оператора, абонентом которого вы хотите стать, заполнить анкету с указанием фамилии, имени, отчества и номера удостоверения личности. Сотрудники компании обязаны проверить, не переносился ли ваш номер за последние 60 дней. Время прихода будет зависеть от сроков введения услуги. То есть, если вы решили сменить оператора сразу после вступления законопроекта в силу, то это произойдет в течение 4 рабочих часов. Если через полгода, то уйти от надоевшей мобильной компании можно будет уже за час. Спустя год эта услуга станет доступной всего за полчаса после обращения. Наши корреспонденты только что вернулись из Литвы. Там мобильное рабство было отменено 8 лет назад. За это время услугой воспользовались треть абонентов страны. Смотрим сюжет. Литва, 2015 год. Сотовая связь в среднем стоит 3,5 евро. Это как минимум в 4 раза дешевле, чем почти 9 лет назад, до отмены мобильного рабства. Все операторы дают 4G. Нет услуги без лимита внутри сети. Это просто стало неактуальным. Население республики 3 миллиона человек. Из них 1 миллион 153 тысячи сменили мобильного оператора. Причем эксперты отмечают, что произошло это не сразу, а где-то спустя 1,5-2 года после введения услуги МНП. Моему мобильному номеру сейчас уже 22 года, по-моему. Это уже как не номер, а часть фамилии. Выиграли после введения услуги МНП и корпоративные клиенты. Бизнесмен Дариус Валеско отмечает, здесь простая арифметика. Его компания выбрала оператора, который предлагал минимальные тарифы при отличном качестве. Итого, говорит предприниматель, он теперь тратит в 4,5 раза меньше. Мы тратили, если в евро, наверное, с 18 тысяч снизилось до 4 тысяч евро в год. Да, это на 50 расходы. Абонентов. По словам главы одной из сотовых компаний Литвы, на рынке идет жесткая конкуренция. Операторы вынуждены снижать тарифы и улучшать качество услуг, ведь удерживать абонента с каждым днем становится сложнее. За 1,5-2 года цены очень резко начали унижаться.
потому что все операторы увидели, что если хочешь выдержать довольного клиента, чтобы клиент не вышел, надо было унижать цены. И когда клиенты вдруг поняли, что они свободны выбирать, нету этого рабства, они начали быстро двигаться, и все операторы сразу начали низить цены. Я думаю, за первые два года цены унизились 30 или 35%. Казахстанские эксперты отмечают, что все плюсы отмены мобильного рабства простые пользователи должны начать ощущать еще до принятия законопроекта. Ведь чтобы удержать клиента в будущем, операторам необходимо уже сейчас разрабатывать и предлагать абонентам новые тарифы и услуги. Галина Алькешева, Зайнур Байжигитова, Эвальдес Петраускас, Нериус Гульбинас, Seven News, Литва. На этом у меня все. Остается только добавить, что теперь и вы, часть нашей команды, комментируйте, обсуждайте, предлагайте ваши новости по этому хэштегу. Он доступен во всех социальных сетях. Прямо сейчас прогноз погоды. А я прощаюсь с вами. Хороших вам выходных и всего доброго.